программасын өтіп жатырмыз, иә? Соған байланысты қазір сабақты бастамас бұрын үй тапсырмасын еске түсіріп алайық. Үй тапсырмасын еске түсіріп алу үшін сіздер 5 неге деген әдіспенен үй тапсырмасын. Ал бірінші неге? Неге шығарма әпке деп аталған? Ақнұр? Әпке деп аталғанда қапыр оқыған әпке туралы айтылған. Ішіндегі бас кейіпкер әпке. Жақсы, жарайсың, өте жақсы. Екінші неге? Неге басты кейіпкер әпке? Аяна? Басты кейіпкер әпке себебі ол өзінің бауырларын қарап, және де қамқорына алып, өзінің өзі бауырларына арнайды. Бауырларына арнаған ең басты кейіпкер. Үшінші неге? Неге өз бақытынан бас тартты? Сабина? Ол айтты, бір сөзінде айтты, ол бауырларымды жетілдіріп өскенше мен тұрмысқа шықпаймын. Өте жақсы, тамаша. Өз бақытынан бауырлары үшін бас тартты. Төртінші неге? Неге бауырлары әпкесінің қуанышына келе алмады? Әпкесі 60 жасын жасаған кезде бауырлардың ешқайсысы сол қуанышты тойға келген жоқ. Аяна? Себебі олардың әрқайсысы әртүрлі жерлерде өз жұмыстарынан босай алмай қалды. Тимурдың да жұмысы шығып қалды, Омардың да жұмысы шығып қалды. Неге келе алмағандығы олардың әрқайсысы өзінің жеке басының жұмысымен кетіп, әпкелеріне уақыт бөле алмады. Бесінші неге? Бауырларының келмегені неге әпкесін ренжіте алмады? Неге ренжіте алмады? Өйткені әпкесі бауырларды жақсы көреді, оларды концерт кешіреді. Түсініп отыр. Себебі кішкентайынан өзі бағытқа өзірген қана ретінде болғасын, ол оларды түсінді кешіре алды. Жарайсыңдар балалар. Өте жақсы, өте ағарата сабағымызды бастаймыз. Дәптерімізді ашып, бүгінгі күн жартысын жаза қояйық. Наурыздың дәмдесі Дулат Исабек әпке драмасы. Бүгінгі сабақ мақсаты балалар тақтаға қарай қояйық. Көркем шығармалардан алынған үзінділерді өз көзқарасын дәлелдеу үшін орынды қолдану. Бүгінгі сабақта біз қол жеткізетін оқу мақсаты алдарыңызда тұр. Алла қала тілдеріне қарайтын болсақ, көркем шығармалардан алынған үзінділерді өз көзқарасын дәлелдеу үшін орынды қолданады. Сонда біздер бүгін көркем шығарманың ішіне үзінділерді ала отырып, сол үзінділерге өз көзқарасымызды білдіріп, және сол өз көзқарасымызды дәлелдеу үшін осы үзінділерді орынды қолданатын боламыз. Бізде алғашқы әдісі арқылы жүзеге асатын болады. Әр топтан бір-бір оқушыдан көреміз. Бір-бір оқушыдан мына жердегі адасқан әріптер бар, сол адасқан әріптерді ала қоямыз. Апарып топтарын апарып, сол адасқан әріптерді бір-бірімен жинап, қандай сөйлем шығады қарай қоямыз. Шықты ғой. Ал бірінші топ сіздерде қандай сөйлем шықты? Назиланың сөзі ма? Ал оқи қойш? Қандай сөйлеп шықты? Сіздер немелер мені немелермен қоймайсыңдар ма? Бәрі құшақтап, бұлай бетінен түйіп, дайтын шығады деп алып ұшып кетсе. Мектепті қараймыз. Сіздерде, сіздер монголияның ең бастары берілді. Сол парақтарға мынадай кесте бойынша жұмыс жасайтын боламыз. Міне, бірінші өзіндік пікір айтамыз. Екінші, сол пікірге дәлел келтіреміз. Үшінші, өз пікірін айғақтайтын шығармадан мысал келтіреміз. Ал кеттік, жұмысқа кірісеміз, сол жұмыс алдарында ақпаратқа осыны үш шақты келтіріп, дербес пікірімізді айтамыз. Дескриптор қараймыз. Кейіпкерге қатысты мәліметтерді іріктеп аламыз шығармадан. Одан кейін шығармадан алынған үзінділерге өзіндік пікір айтамыз, дәлел келтіреміз. Бірінші топтан сізге қамыржай келді. Кім оқиды? Аяна. Ал Аяна оқу жүреді. Қамыржай мектемерімді жанын әзіп, бауырлары үшін өз бақытынан бастап қамыржай. Бәне, көңіліне қаяу салған бауырлары кешелеп жүріп, өз пікірін айқындайтын мысал. Қамыржай, мен сені түсінемін, бірақ амалың не? Үйдегі төртеуі төрт азамат болмай, өз басының қалын ойлы хақым жоқ. Мұқият тыңдадық па? Қазір бағалаймыз, сол сөйтті бір-бірімізді мұқият тыңдауымыз керек. Жақсы, өте жақсы. Келесі бізде Назила ма? Назила. Өзіндік пікір. Назила қамажайдың сөйлесі, мұғалім болып жұмыс істейді.
мінезі еркек, мінезі тура сөзді. Дәлел, әкесінің жұмыс жасауына ашық қарсылық білдіруі, ағаларымен еркін түрде әсілдесе сөйлесуі. Өз пікірін айтылдайтын мысал. Сіздің мамулыңыз құрметті тақсыр, ертеңнен бастап жұмысқа шығады. Ол страховщик, залымын қарашы өзің. Жақсы. Страховщикта ашысы бар екен жасырмауы, қарындасына тап беріп ұрсуы. Өз пікірін айтылдайтын мысал. Мамулия мен жүрегенім менің гастрофта ақшам бар ма? Ба, мамулия, мен мына қызды терезден лақтырып жіберемін. Шыдро өзіндік пікірді жақсы айтып шықты. Дәлелдерде жақсы келтірді. Өз пікірін анық жеткізді. Төрт ұпай қоя аласың. Жақсы, өте жақсы. Екінші топ, үшінші топты бағалай ғой. Үшінші топты бағалай ғой. Кейіпкерге қатысты мәліметтер берді. Шамадан алынған үзінділерге өзіне пікір айтты. Дәлел келтірді. Дәлел келтірді. Және шамадан мысал келтірді ма? Мысал келтірсін. Төрт ұпайдан қоямыз. Жақсы, жарайды балалар. Енді ары қарата біздер осы үш кейіпкердің мінез құлқын ашып алсақ, ары қарата жұптық жұмыс жасайтын боламыз. Әр жұпқа берілетін тапсырма. Аляна мен Фархат, сіздер жұптысыздар. Бұл кезде балалар екі түсіндірме күнделігі. Екі жақты жұмыс жасаймыз. Біріншісі әсер еткен үсіндіні жасасыңдар бірінші бағанға, екінші бағанға соған өзіндік пікір жасаңыз. Қай тұсы саған ерекше әсер етті? Кімнің сөзі, қай жердегі үсінді ерекше әсер етті? Соған мысал келтіреміз, қасына соған өзіндік пікіріңді білдіре ғой. Қандай пікір білдіресіз? Ақайын жұмыс жасаймыз, тақпен жұмыс жасаймыз. Сұмбап жіберейік. Әсер еткен үсінді Тимурды таңдадық. Мамулия, мен мына кептелерден лақтырып жіберемін. Иә. Оған өзіңіз. Бұл жерде өзіңіздікі, бұл жерде Тимур ашу жан қызу қазы, дөрек адам екен. Яғни өзінің қарындасын терізден атыр деген деп тұрып тұр да, кішкене ашуға бояулығынан болды. Жақсы. Дидармен жұмыс тұрғызып жіберейік. Бір біріміз мұқият тыңдаймыз, қазір бағалаймыз. Басты қатырмаңыз, еңбектің қасына барыңыз деді. Мәжіла кішкене. Оған сен қандай пікір білдіресің жаңа? Қандай өзің? Мәжіланың кішкене еркектік. Балалар үшін махаббатқа жол берген жоқ. Жақсы, жарайды. Жақсы, балалар, енді осы да үш жұмыс бар ғой, үш жұптық жұмыс. Қазір Нұрай мен Жаңылсынның жасаған жұмысын мына жақта Данияр мен Эльдар бағалап жүре қойыңдаршы. Екі ұпаймен бағалаймыз. Шығармадан үсінді келтірді. Келтіреді, содан кейін өзімдіге өзіндік пікір білдіреді. Екі ұпай. Қанша ұпай қоясыңдар Данияр, Эльдар, Жаңылсын мен Нұрайдың жұмысына? Екі ұпай қоя аламыз. Шығармадан үзінді алды. Үзінді келтірді, сосын? Үзіндіге өзіндік пікірін білдірді. Үзіндіге өзіндік пікірін білдірді. Жақсы, өте жақсы. Енді Гүлден мен Сабина, Нұржанат пен Дидардың жұмысына қанша ұпай қоямыз? Екі. Неге? Шығармадан өзінді де келтіре алды. Және оған өзіндік пікірін білдірді. Өзіндік пікір білдірді. Жақсы, жарайсыздар. Енді Аяна мен Фархат, Айтолқын мен Алмагүлдің жұмысына бағалап жүре қойыңдаршы, жұптық жұмысты. Бізде оларға екі өзіңді пікір білдіре алды. Жақсы, жарайсыздар. Ендеше балалар, енді осы жұмыс арқылы біздер жеке жұмыс жасауға кірісеміз. Алдарында жеке жұмыстың тапсырмасы берілген. Сол кестені қараймыздар, жеке жұмысты өздеріңе ұнап қалған сүйікті бір кейіпкерімізді алып, сол кейіпкердің мінезін, іс әрекетін және соның іс әрекетіне өзіндік пікірімізді білдіреміз. Бұлтты кестесі арқылы алдарында берілген кестеге қарап жүре алайық. Қай кейіпкерді аламыз мына жаққа? Сол кейіпкерді жаза қойын. Оның мінезі қандай? Іс әрекеті қандай? Оған өзіндік көзқарас білдіреміз. Мен дайынмын. Ал айта қойшы. Менің кейіпкерім қамажай. Қамажай. Ол мінезі жаны нәзік. Жаны нәзік. Қамаша. Іс әрекеті? Іс әрекеті ол тұрмысқа шықпай бауырларын жетім өсіп үшін сақтап қалды. Өзінің отбасының бауырларының жанында қалды. Оған көзқарасың қандай? Мен өз қарасым, ол өз бауырларын қатты жақсы көремін, өз өсіп көремін. Жақсы, жарайсың, өте жақсы. Осы тапсырма бойынша Алмагүл өзіңе қанша ұпай бересің, дескриптор бойынша? Үш ұпай. Неге? Себебі мен өз мінезін сипаттадым, іс әрекетін бағай бердім. Өзімді көз қарасын айттым. Өз көз қарасыңды айттым, жарайсың, өте жақсы. Бекзат. Мен кейіпкерім қамажай, мінезім мейірімді, ақылды, тәрбиелі бауырларым, ата-анасы жоқ болса да өсіріп шығады, іс әрекеті қабен ол.
қиын сияқты бір сағатта қиып таса кете алмай тұрған күндерді өмір бақи қалай қиямын. Өзіндік көзқарас ол тұрмысқа шыққысы келіп тұрған жоқ, және бауырларын таса кете алмайды. Олар төртеуді көзінің қарасы. Төртеуді оған өзің балаларындай. Жақсы. Өзіңе қанша пай қоясың өзі? Үш пай қоялам. Неге? Мен мінезің сипаттарың ба? Иә, сипаттарым. Иә? Сәлекетіне баға берді. Өзіңдік көзқарас. Жақсы, жарайсыздар балалар. Жақсы балалар, қазір сіздер жұмыстарды тексеріп алып, жеке жұмыстарға тағы да қарап шығатын боламын. Ендеше балалар, бүгін сабағымызды қорытындылай келе, кері байланыс керек сабаққа, бүгін сабақтан алған әсерлеріңді балалар, кері байланыс 3Q әдісімен беретін боламыз. Алдарыңда 3Q. Осы тақырып бойынша не құнды болды, не қызықты болды, не қиын болды? Қанекі, кім сөйлейді? Бүгін сабақтан алған әсер бойынша 3Q. Дидар, сабақ саған қай жері қызықты болды? Топтық жұмыс жасаған қызықты болды. Не құнды болды осы тақырып бойынша? Алмагүл, не құнды болды бүгін саған? Әр адамды кейіпкер мінезін білдік, оның әрекетін білдік. Тамаша. Жақсы, ары қарата, Ақнұр, саған не қиын болды бүгін? Ештеңе болған жоқ. Бүгінгі тақырып өте оңай болды. Тақырып саған оңай болды. Жақсы. Топтық жұмыс және жеке жұмыстар саған қызықты болды. Жақсы балалар, ендеше бүгін сабақта бүгін барлығыңыздар белсенді болдыңыздар. Енді өз өздеріңді бағалау үшін мен бүгін сабақта тек қана 50% қатыстым дегендеріңіз мына жаққа қарата жайлап келе қойыңыздар. Иә, мына жаққа қарата 75% орташа сабаққа қатыстым дегендер ортаға келе қоямыз. Мен бүгін сабаққа 100% қатыстым дегендеріңіз мына жаққа қарата келе қойыңыздар. Мен 50% қатыстым деп қана жартысы қатыстым дегендер, менің басыма қарата келе қойыңдар. Ал жартысынан көбірек қатыстым дегендер ортаға, 100% қатыстым дегендер арық жерге. Тоқта жақында ма? Қатты аламыз. Сіздер 100% жасыздар ма? Алмагүл, неге 100% алып тұрсың? Себебі мен өзім топты алып шықтым. Яғни өз пікірімді білдіре аламын бүгін сабақта. Барлық тапсырма орындалды ма? Жақсы. Мына жақта неше пайызға келдің жаңылсын? 75. Неге 75-ке келдің? Себебі мен сабаққа орташа қатыстым. Қай жерлері қиын болды саған? Ешқандай жері қиын болды ма? Сабақ қызықты болды, бірақ 75%-ға бағалап отырсың. Сіздер айтолғыр неге 50% деп отырсың өзіңді? Өйткені мен дұрыс сабаққа белсенді бола алған жоқпын, бірақ сабақта сабақ қызықты өтті. Бірақ сабақта белсенді таныта алмадым, сол себептен 50%-ге келдік деп отыр. Жарайсыздар балалар, ендеше бүгін сіздер өз өздеріңізді жалпы әділ бағалап отырсыздар. Осы тұрған қалыптарыңызда мен бүгін сабақта расымен де Алмагүлге, Аянаға өте белсенді, Ақнұрға өте белсенді қатысты, солай ма? Осы оқушыларға өте тамаша деген баға қоямын, және осы жердегі қалған оқушылардың көпшілігі сабаққа жақсы қатыстыңдар. Бүгін сабақта өте белсенді, сабаққа жақсы қатысқан, мына жерде Жаңылсын жақсы қатысты, Гүлден қатысып отыр, Нұрай қатысты, Бекзат өз пікірлерін өте тамаша білдірді. Қане, жақсы балалар, орнымызға жайғасамыз, күнделігімізді ашып, сізге тапсырмаларды алайық. Егер тапсырмаға балалар эссе жазып келу керек сабақта, эссенің тақырыбына назар аудара қояйық, тақырыбына назар аудара қояйық. Егер тапсырма, эссе жазу дескрипторы беріліп тұр, эссе жазамыз, эссенің тақырыпты өздерінің жақсы тақырыпты аламыз, және эссенің құрылымын сақтап, сөз санын сақтап жазамыз, өз көзқарасын дәлелдеу үшін шығармадан үзінділер қолданатын боламыз. Жақсы балалар, ендеше мақсатқа, сабақтың басындағы мақсатқа кері оралайық. Сабақ мақсаты бізге қалай еді балалар? Иә, бүгінгі сабақтағы мақсат көркем шығармалардан алынған үзінділерді өз көзқарасын дәлелдеу үшін орынды қолдану болды. Бүгінгі сабақ мақсатына жетті ма? Иә. Бүгінгі сабақта бізде көркем шығармадан алынған үзінділерді өз көзқарасымыз дәлелдеу үшін қолдандық па? Иә. Өз көзқарасымызды білдірдік пе? Иә. Жақсы, жарайсыздар балалар, ендеше сабақ осымен аяқталды.